Қайырлы күн баршаңызға. Менің арнама қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді трайфлдың рецебін ұсынамын. Бірінші кезекте осылай жұмыртқаға шекерімізді салып, жақсылап аппақ болып көпіргенше миксерлеп аламыз. Содан соң шоколадқа майымызды салып ертіп аламыз. Үстіне 50 грамм сүт құйып араластырып аламыз. Содан соң құрғақ қоспаларымызды дайындаймыз. Ұн, какао, разрыхитель үшеуін кішкене араластырып, осылай барлығын бірге араластырамыз. Міне осымен тестамыз дайын. Осындай болып шығады сұйықтығы. Содан соң міндетті түрде алдын ала печкамызды қыздырып қоямыз. Және де тапамызға пергамент төсеп, тестамызды құйып печкаға жіберетін боламыз. Осылай құйып болғаннан соң тегістеп әдемілеп жайып печкаға жібереміз. Печканы алдын ала қыздырып 160 градуста 15-20 минутта пісіріп аламыз. Пирогымыз пісем дегенше бетіне құятын ганашты дайындап аламыз. 100 грамм шоколадқа 100 грамм сливкиді құйып ертіп дайындап қоямыз. Содан соң кремін дайындап аламыз. 350 грамм творожный сырға сахарный пудра немесе шекер салып араластырып аламыз. Осылай творожный сырмен шекер немесе сахарный пудра салып, осылай миксерлеп алып, содан соң барып үстіне сливки құятын боламыз. Кейбіреулер керісінше істейді, барлығын салып миксерлей салады. Ол кезде креміміз іртік-іртік болып шығады. Сол себептен творожный сыр мен сахарный пудраны ерінбей бірінші кезекте миксерлеп алыңыздар. Міне содан соң үстіне сливки құямыз 500 грамм. Және миксерлейміз. Креміміз қою әдем болғанша араластырып аламыз. Міне креміміз осымен дайын, өзінің формасын ұстайтындай болып тұру керек. Міне осымен пирогымыз пісіп шықты. Суығаннан соң барып ұсақтап бөліктерге бөлеміз. Міне осылай барлығын ұсақтап аламыз. Содан соң осындай трайфлдың коробкасы болады. Кондитерлік дүкендерден таба аласыздар. Қонақ келгенде немесе сыйлыққа апарғанға да өте күшті десерттердің бірі. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер де үйде қонақ шақырам деген жағдайда стаканға дайындасаңыздар да болады. Міне осымен коробкаға салып шығамыз пирогымызды.
барлығына салып болдық. Ендігі кезекте кремімізді әдемілеп құйып шығатын боламыз. Осындай мешокқа мешокпен құйсаңыздар өте ыңғайлы болады. Міне осымен барлығына құйып болдық. Ендігі кезекте бетіне шоколад құятын болғандықтан осылай бетін тегістеп шығамыз. Міне енді кезекте ертілген шоколадымызды 2-3 қасықтан құйып, барлық жеріне шоколадымызды жағып шығатын боламыз. Міне жасалуы өте оңай. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Осылай сатылымға шығарсаңыздар да немесе қонақтарға сыйлыққа апарғанға да өте ыңғайлы. Сол себептен осылай жасап көріңіздер. Міне барлығына шоколад құйып болдық. Енді бетіне әрлеуге вафельный крошка қолдандым. Клубника немесе кокосовый стружка, орех қолдансаңыздар да болады. Осымен трайфлдарымыз дайын. Видео ұнаса лайк басып, қолдап қойыңыздар. Ас болсын.